Мемлекет басшысы Мажарстан премьер-министрі Виктор Орбанды бірінші дәрежелі достық орденімен марапатталды. Салтанатты рәсім барысында президент Виктор Орбанның екіжақты қарым-қатынастарды нығайтуға елеулі үлес қосқанын атап өтті. Қазақ пен мажар ежелден сыйластығы жарасқан туыстас достас халықтар. Ортақ асырларда Торғай даласынан Европаға қоныс аударған қыпшақ тайпаларының ұрпақтары бүгінде Мажарстан аймағында өмір сүріп жатыр. Мажарстан премьер-министрімен кеңейтілген құрамда кездесу барысында мемлекет басшысы осылай деді. Бірлескен күш-жігердің арқасында қазақ мажар балдастығы барлық салада қарқынды дамуда. Президент бүгінгі келіссөздер екі жақты стратегиялық серіктестікті одан әрі дамытуға тың серпін беретініне сенім білдірді. Геосаяси шиеленістерге қарамастан, былтыр екі жақты тауар айналымы 20%-дан астам өсті. Тараптар бұл көрсеткішті 1 миллиард долларға жеткізуге мүмкіндік барын атап өтті. Және мемлекет басшысы салтанатты рәсім барысында екі жақты қарым-қатынасты дамытуға және нығайтуға елеулі үлес қосқанын атап өтіп, Виктор Орбанды бірінші дәрежелі достық орденімен марапаттады.